сәлеметсіздер ме? Жібек жол телеарнасында жаңалықтар. Студияда Айгүл Әбілқалиев, сурд аудармашы Бағдәулет Қожбанов. Елімізде жыл сайын 3,5 миллион тонна қоқыс жиналады. Оның 3% ғана кәдеге асады. Ал отандық қоқыс өңдеуші кәсіпорындар шикізат таппай шетелден сатып алып жүр. Қазақтың қара алтыны 3 долларға қымбаттады. Иран мен Израиль қақтығысы әлемдік мұнай нарығына қалай әсер етеді? Астанада ақылы автотұрақтар көбеймек. Ақының 25% ғана қала бюджетіне түседі. Қалғаны кімнің қалтасына кетеді? Мемлекет басшысы сыртқы істер министрін қабылдады. Мұрат Нұртілеу президентке Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясы 79-шы сессиясының жұмысы жайында. Сондай-ақ болашақ саммитінің қорытындысы жөнінде баяндады. Халықаралық ұйымның бас хатшысы Антонио Гутерришпен шет мемлекеттердің сыртқы саясат ведомстволарының басшыларымен және халықаралық ұйым жетекшілерімен келіссөз жүргізгенін айтты. Кездесуде президенттің қатысуымен алдағы уақытта өтетін халықаралық іс-шаралардың кестесі қарастырылды. Мемлекет басшысы сыртқы істер министрлігіне ведомство қызметінің негізгі бағыттары бойынша бірқатар міндеттер жүктеді. Мәслихаттар жария саясаткерлердің жаңа толқынын қалыптастыратын орынға айналуы тиіс. Азаматтар көтеретін түйдек-түйдек мәселе түйіні тарқамай қалмауы қажет. Сондықтан мәслихат депутаттары жергілікті билікке ықпал ету үшін өкілеттігі мен мәртебесін барынша пайдаланғаны жөн. Бүгін президент Қасым-Жомарт Тоқаев барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының 2-ші республикалық форумында 4 бағытты айқындап берді. Түрлі деңгейдегі мәслихат депутаттары елордаға осымен 2-ші рет табан тіреді. Келген бетте кезек күтсе де естелік суретке түсуге тырысты. Өйткені тәуелсіздік сарайына күнде келіп, бірін-бірі күнде көрмейді. Емен жарқын рәсімнен кейін ресми жиын. Елде 3300-ден аса мәслихат депутаты болса, соның 70% осы залда. Алдымен мәжіліс төрағасы сөз алды. Заң шығару ісінде пікір алуандығы мен идеялардың шынайы бәсекесіне басымдық беріліп отыр. Бір сөзбен айтқанда, қоғам қазіргі заңдарды кез келген мәселені шешудің кілті ретінде қабылдайды. Мәдениетсіз ешбір істің мәні жоқ. Ұлттық дәстүр мен өнер өрлемесе, өзгесі де өміршең емес. Өйткені халықтың жаны мен жады түп тамырында жатыр. Мәжіліс депутаты мәселе көтерді. Ринат Зайытов Қытайдағы дәстүрлі Пекин орталығы, Италиядағы Ласкала, Қырғыздың Манас орталығы төл мәдениеттің ошағы болып отыр деді. Бізге де осындай республикалық деңгейдегі ұлтымыздың ән, күй, жыр, айтыс, термелерін әлемге танытатын бір дәстүрлі ұлттық театр ауадай қажет. Жазба байлық сарқылмаса да қазба байлық таусылады. Сондықтан моноқалалардың экономикасын әртараптандыру маңызды. Демек кәсіпті де, кәсіпкерлерді де демеу керек. Бүгінде Теңіз Шевройл, КПО, Инсуси сияқты ірі мұнай өндіруші үш мекеменің сатып алып отырған тауарларындағы қазақстандық мазмұн отандық өнімдермен қамту мөлшері шамамен 10%-дан аспайды. Сондықтан отандық өнімдердің үлесін кемінде 50%-ға дейін жеткізуіміз керек деп есептеймін. Депутат болу халықтың үні болу деген сөз. Президент мәслихат мемлекеттік биліктің маңызды тармағы деді. Қазір мәслихат мүшелерінің 10-нан 1-і ғана партиялық тізіммен келген, қалғаны бір мандатты округтен сайланған. 434 адам өзін өзі ұсынып депутат атанды. Жастар мен әйелдер де елдік іске еркін араласып қатар артты. Бірақ біліктілік деңгейін көтеру бірінші кезектегі мәселе. Мойындауымыз керек, бұл істе көзге көрініп тұрған кемшіліктер бар. Атап айтқанда мәслихат депутаттарының сайлаушылар алдындағы есебі көбіне формальды сипатта өтеді. Кездесулерге тыңғылықты дайындалып, сапалы өткізуге ерекше мән берген дұрыс. Саясат дағдыларын меңгеру, адамдармен сөйлесе алу және ашық диалог кезінде өз ұстанымын дәлелдей білу өте маңызды. Тағы бір мәслихаттың сыналатын тұсы жергілікті экономикалық саясат. Қазір жаңа бюджет және салық кодекстері әзірленіп жатыр. Құжатты талқылаудан облыстардағы халық қалаулылары да қалыс қалмауы тиіс. Қала аулаудан және облыстың бюджеті қалыптасып жатқанда депутаттар белсенді болу тиіс. Себебі олардың артында сайлаушылар тұр. Сайлаушылардың проблемалары мәслихатқа мәлім, сосын президент мәслихат депутаттарына ұлттық жобаларға да білек түре ат салысуды айтты. Міне солай құзыретіміз артып отыр. Біз қуатты аймақтар, қуатты ел қағидатына сай жұмыс істеуіміз керек. Сіздер мұның маңызы зор екенін жақсы білесіздер. Сондықтан әр депутат өз ауданын өркендетуге атсаласады деп сенемін.
Мәслихат депутаттары жалпылттық міндеттерді жүзеге асырудан да жалтарып қала алмайды. Қайта жанын салып, атсалысу керек. Поддержка молодежи. Жастарға, әйелдерге, кәсіпкерлерге, зейнеткерлерге ерекше қажеттіліктері бар адамдарға қолдау көрсету, халықтың қарыз жүктемесін азайту, ауыл тұрғындарының кірісін арттыру, пайдаланылмай жатқан және заңсыз берілген жерлерді қайтару, экологиялық, қаржылық сауаттылықты жетілдіру, сондай-ақ қоғамдағы оқу мәдениетін қалыптастыру, мұның барлығы айрықша назар аударуды қажет ететін өзекті мәселелер. Ауыл әкімдерін тікелей сайлау арқылы 90% жаңарды. Енді облыстық маңызы бар қала әкімдерін сайлау жаңа жылдан басталады. Биліктің екі тармағында халық сайлағандықтан артылған сенімге сай жұмыс істеу керек. Себебі мәслихат пен әкімдіктер мемлекеттің жергілікті жердегі қос тірегі. Менің ойымша көп мәселелерді муниципалды мәслихаттың деңгейінде шешу керек. Оның бәрін парламентке, мәжіліске кеп тірей беретін болса, ол 98 депутаттың мүмкіндігі де шамасы да жетпейді оны реттеуге. Біз қалай қадағалаймыз, біз оларға қалай баға береміз, олар бізге қалай есеп беруге міндетті. Біздің депутаттық сауалдарымызға екі аптаның уақытында жауап береді, бірақ оған дұрыс жауап беруге олар міндетті емес. Қалай жауап берсе, солай жауап береді. Мысалы, сондай мәселелердің бәрі жазылмаған. Соның барлығы анық жазылып кетсе, бізге көптеген біздің қолымыз шешіліп, еліміздің дамуымызға әр мәслихат депутаты үлесін қонатынын сеніміз. Мемлекет басшысы отандастарға қарата да ойын айтты. Демократия – это не результат, а процесс. Демократия үздіксіз жүретін үдеріс, оған тұрақты түрде атсалысу қажет. Осыны қаперден шығармауымыз керек. Әлемдегі кез келген табысты демократиялық қоғам айналасына бей-жай қарамайтын азаматтардың арқасында ғана дамиды. Өміршең болады. Әр азаматтың әл-ауқаты мен отанымыздың тағдыры тек өзіміздің қолымызда. Ел таза болу керек, елде мәдениетті қалыптастыруымыз керек. Міне, негізгі мақсат бұл елде әділетті қоғамды қалыптастыру, барлығына заң мен тәртіп үстемдігін орнату. Қорыта айтса, халықтың бары да, нары да депутаттар. Үлкен істер атқарады деп үміттеніп отыр. Ол үдеден шығу бәріне сын. Себебі, халықтан биік ешкім жоқ. Нысаналы Ағыл, Төлеген Бейсенбаев, Жібек жолы. Мемлекет басшысы Қазақстанда атом электр станциясын салу қажет пе деген мәселеге де тоқталды. Алдағы референдумда дауыс беру нәтижесі қандай болса да бұл айтулы оқиға. Дүниежүзіндегі прогрестен шет қалмау үшін артықшылықтарымызды пайдалануымыз керек. Әйтпесе әлемдік бәсекеде көш соңында қаламыз. Президент өткен кезеңге ұдайы қайырылып, өкінішті еске алудың өзгеге өкпе арта берудің қажеті жоқтығын айтты. Егер азаматтар қолдап дауыс берсе, бұл тәуелсіз Қазақстанның тарихындағы ең ірі жобаға айналады. Возведение строительства атомной электростанции – это долгосрочный проект. Атом электростанциясын салу ұзақ мерзімді жоба, бірақ бұл бастама еліміздің орнықты дамуын 10 жылдықтарға ілгерілетеді. Сондай-ақ инженерлер шоғыры мен әртүрлі бейіндегі мамандар легін даярлауға жағдай жасайды. Біз технологияны жетік меңгерген ұлтқа айналуымыз керек деп бұған дейін айтқанмын. Заман талабы осындай. Оның пайдасын қазіргі жастарымыз бен болашақ ұрпақ көреді. Осы ретте атом электр станциясы құрылысына қолдау білдіріп жатқан халықтық штабтың жұмысын ерекше атап өткім келеді. Штаб саяси партиялар мен түрлі қоғамдық ұйымдардың өкілдерін, сондай-ақ ғалымдарды, сарапшыларды, өндіріс мамандары мен кәсіпкерлерді біріктірді. Президенттің сөзін жастар да қолдады. Ядролық энергетика саласындағы жас маман Әсет Махамбетов жыл өткен сайын елімізде электр энергиясының тапшылығы айқын сезіліп жатқанын атап өтті. Оның сөзінше әлемде атом энергетика саласы мұқияты зерделегендіктен оның қауіпсіздігіне алаңдаудың қажеті жоқ. Мысалы, Америкада өзім жұмыс істеген реактор кампустың дәл ортасында орналасқан. Қасында университеттің профессорлары мен студенттері де тұратын. Қазірдің өзінде әлемнің дамыған Финляндия, Оңтүстік Корея, Франция, Үндістан, Ресей, Қытай секілді жетек мемлекеттің өзінде 203 реактор жұмыс істеп тұр. Ал бір ғана ақштың өзінде 94 реактор 97 000 мегаватт электр қуатын өндіруде. Басқа мемлекеттер осы саланы дамытып жатқанда біз неге кенже қалуымыз керек? Танымал әлеуметтік желілер балаларды ғана емес, үлкендерді де зомбиге айналдыруы мүмкін. Бүгін президент цифрлық гигиена туралы айтты. Заманауи технологиялар дамуға даңғылы жол ашады, бірақ үлкен күшіге кесір де тиіп жатыр. Ата-аналар бала тәрбиесін мемлекетке және мектепке ысыра салмауы керек. Оң-солын танымайтын балғындарды гаджеттердің құрсауында қалдыруға болмайды. Балаға цифрлық гигиенаның қарапайым ережелерін үйрету ата-ананың міндеті, деді президент. Настоящим бедствием становится растущая цифровая зависимость наших детей.
Ұрпақтың цифрлық дүниелерге тәуелді болуы мен виртуалды әлемге шектен тыс құмартуы нағыз дертке айналды. Балаларға қатысты кез келген қайғылы жағдай менің жаныма батады. Мемлекеттік органдардың назарын дереу осындай жағдайларға аударып, тиісті тапсырмалар беріп, орындалуын тұрақты бақылауымда ұстаймын. Армиядағы оқиғаларда менің назарымнан тыс қалмайды. Барлық министрлерге ескертілген. Қандай да бір жағдай болсын, мен қызметтік телефонға жүгінбей-ақ, смартфонмен тікелей тапсырма беріп, сөгіс жариялап, шұғыл шара қолданамын. Президент қоғамда ата-аналардың жауапкершілігін арттыратын бастамалар керек деді. Сондай-ақ балалар арасындағы дарындарды батырлардай дәріптеп барынша насихаттауды тапсырды. Мәселен, дүниежүзілік олимпиададағы шахматшы қыздарымыздың жеңісі көпке үлгі. Тура солай математикадан, физикадан және басқа да пәндерден өткен сайыстарда топ жарған таланттарды төбеге көтеріп, олардың ұстаздарын ынталандыру керек деді мемлекет басшысы. Недавно академик Асқар Жумаділдаев очень правильно сказал, что наши спортсмены выезжают на Олимпиаду, колотят своих соперников, носы им ломают, а потом в аэропорту их встречают огромные толпы людей, поздравляют, дарят квартиры, машины и так далее. А в то же время есть дети, которые занимают первые места по математике, физике, химии на международных олимпиадах, а их в аэропорту никто не встречает. Жарлықпен жасалатын, өкіммен орындалатын шаруа емес. Тазалық алдымен халқымыздың әдетіне, сосын қанға сіңген қасиетіне айналуы қажет. Президент таза Қазақстан экоакциясының нәтижесін туристер аңғарып, өзгелер үлгі тұтып жатқанын айтты. Әрине, шетелдіктердің мақтағаны жақсы, бірақ тазалық өзгелерден бұрын өзімізге керек деді президент. Өйткені өркениетте елдің басты сипаты тазалық пен тәртіп. Сіздер әр қиырдағы ауыл аудандардан келіп отырсыздар. Осы сәтті пайдаланып, баршаңызды таза Қазақстанды тұтас ел болып қолдауға шақырам. Бұл іс-шарадан бірде бір елді мекен шет қалмау керек. Әрбір ауыл, әрбір қала тазалықтың үлгісі болуға жет. Жалпы біздің елімізде заң және тәртіп үстемдік құруға тиіс. Сонда ғана реформаларды табысты жүзеге асыруға және ел экономикасына инвестиция тартуға болады. Қоқысты да шетелден сатып алып отырмыз. Еліміздегі қайта өңдеу кәсіпорындары жылына 150 мың тоннаға жуық қалдықты сырттан импорттайды. Ал өзіміздің полигондарда 150 миллион тоннадай көміліп жатыр. Оның 3% ғана пайдаға асады. Қалған сұрыптайтын орын жоқ. Жұмыс істеп тұрғандардың өзі мемлекеттен қолдау таппай тоқтап қалған. Осына ескерген президент қайта өңдеу зауыттарын көбейту туралы тапсырма берген еді. Бұл бұйрық қалай орындалып жатыр? Әріптесім айтып береді. Жыл сайын 60 миллиард теңгені жерге көміп жатырмыз. Полигондарда үйіліп жатқан қоқысты өңдесек, осыншама пайда табар ек. Яғни керексіз зат демей кәдеге асырсақ, экологияға да, экономикаға да тиімді. Бірақ оны дайын шикізатқа айналдыратын мекемелер аз. Атыраулық кәсіпкер Мейірбек Қуанышев бұл жұмысты 3 жыл бұрын бастаған. Бірақ пайда табу үшін емес, тазалық үшін ғана дейді. Өкінішке орай қазіргі таңда жоқ ондай қолдау. Бір-екі рет сұрағанмын, енді алақан жай бара бергенде өзім қолдамаймын. Конкуренция жоқ, өйткені бұл жерде жаңағыдай ойлайды, мысалы үшін мен ақша төлеп жатырғасын, олар ойлайды, ол жерде ақша бар деген сияқты. Сосын қызығып ашады, оборудың барлығын алады да, уже ажағында табыс көрмегесін, көбісі бір алтай жасайды, әрі кетсе бір жыл жасайды да жабылай береді ол барлығы. Қоқыстың да сапалы һәм сапасыз болады. Елдегі қайта өңдеу зауыттарының жабылуына да дұрыс шикізаттың болмауы себеп. Кейбірі амалсыздан шетелдің қалдығын тасиды. Бұрын Ресей мен Өзбекстаннан алатынбыз. Соңғы уақытта қырғызстандық сұрыпталған қоқысты да тасып жүрміз. Халықтың қоқыс тастау мәдениеті қалыптасса, сұрыптау орталықтары да керек болмас еді. Ал ол күннің алыс екенін 3-4 жәшіктен ақ көріп тұрмыз. Бір контейнердің өзінде шыны ыдыстар да, тамақ қалдықтары да жатыр. Ал салаға жауапты министр жыл басында елді экологиялық мәдениетке үйретем деп уәде берген еді. Мәдениет қалыптасу үшін оны айту керек, көрсету керек, қай жерде қалай жинап жатқанын сол жақсы мысалдарды келтіру керек. Дұрыс айтасыз, келісеміз, осы жақын арада біз байқайсыз, уәде беремін, осы жұмысты біз жандандырамыз. Қалдықты сұрыптап тастаймыз деген күннің өзінде оған мүмкіндік жоқ. Елде 60 мың контейнер жетіспейді. Үй аулаларындағы ахуалды айтпағанда 3061 ірі полигонның 600-ден астамы ғана заңға сәйкес жұмыс істеп тұр. Қысқасы жылына 4,5 миллион тонна қоқыс кәдеге аспай текке көміліп жатыр. Ал жауаптылар мәселені өңдеу кәсіпорындарын қаржыландыру арқылы шешпек.
твердобытовых отходов. Президент тапсырмасына сәйкес қалдықтарды басқару ісімен айналысатын 94 жоба таңдалып, 232 миллиард теңге қаралған. Оның 171 миллиард теңгесі қайта өңдеуге бөлінеді. Қазірдің өзінде Ақмола, Қостанай облыстары мен Шымкент қаласында 4 ірі жобаға 1 миллиард 100 миллион теңге аударылды. Қоқырсыған қоқыстан Сингапур күніне 2,5 мегаватт сағат электр қуатын өндіреді. Швецияның электростанциясының жанармайы мен өндірістік шикізатының 99% содан тұрады. Францияның алюминий, әйнек пен қағазы қоқыстан. Австрия 265 мың тонна жылу энергиясын ал, Бельгия 75% тыңайтқыш шикізат энергия алып отыр. Мемлекет қолдауын күшейтсе, біздің де кәсіпорындар халықаралық деңгейге шығары анық. Алтын мегамит, Төлеген Бисембаев, Жібек жолы. Қоршаған ортаны қорғау қып-қызыл шығын. Елімізде бұл шығын жыл сайын артып келеді. Нақтысын айтсақ, 20% өсіп, 343 миллиард теңгеге жеткен. Әтеде бұл қыруар қаржы алып, мұржалардан будақтаған көк түтінді азайтуға әсер етпей тұр. Әсіресе көмір жағып, күл қоқысқа көміліп отырған кәсіпорындар көп. Тау-кен саласындағы өндірістер ауаға таралатын көміртегін азайту үшін былтыр 137 миллиард теңге жұмсапты. Яғни қажетті қондырғылар орнатып, технологияларын жаңартқанбыз. Ал көмірден энергия өндіретін кәсіпорындар ауаны ластаудан антирекорд орнатқан. Былтыр 308 миллион тоннадан астам көмір қышқыл газ ауаға тараған. Осылайша еліміз экологияға көп залал келтіріп жатқан елдердің ондығына жақындап қалды. Бұл тізімнің басында Қытай, ақш, үндістан тұр. Таяу шығыстағы шиеленіс мұнай нарығында дүрбелең туғызды. Иран Израильді зымыранмен атқылағаннан кейін баға бірден көтерілді. Аласапыранның аяғы қайда барып соғат, қаралтының бағасы Қазақстанда қалай құбылмақ. Әріптесі Мұхтар Өміртай зерттеп көрді. Ираннан Израильге ұшқан зымырандар өздерімен бірге мұнайдың бағасында іле жөнелді. Мәселен, осыдан екі апта бұрын ғана ең төменгі көрсеткіште тұрған Брент маркалы мұнайдың бағасы бірден 5%-ға қымбаттаған. Ал елде мұнай 3 долларға өсті. Иранның мұнай саясатында алатын орны өте ауқымды. Күніне шамамен 3 миллион баррель қаралтын өндіреді. Ал 500-ге жуық зымыранның астында қалып, ашуға мінген Израиль басшылығы Иранның осы мұнай өндірісімен атом нысандарын атқылаймыз деп сес көрсетті. Сарапшылар мұнай бағасы құбылса, әлемдік саясатта да үлкен өзгерістер болады дейді. Қазіргі таңда тіпті Иран мен Израильдің ортасындағы қақтығысты ұшықтырып алмау мәселесімен Американың өзі айналысып жатыр. Себебі шында да қазіргі таңда Иранның, жаңағы Израиль Иранның мұнай өндірістерін атқылап тастайтын болса, кәдімгідей жаңағы дүниежүзіндегі мұнай сұранысына өте үлкен кері әсерін әкеледі. Бұл кезде тіпті біз мұнай өндіруші елдерді бақылай алмай қалуымыз да мүмкін. Мұнай нарығы тек қана өндірушіден тұрмайды ғой. Мұнай нарығының құдайы тұтынушы. Егер таяу шығыстағы тартыс үдей түссе, басты мәселе мұнай бағасы емес, одан да қиын текетіреске әкеп соғуы мүмкін дейді Рашид Жақсылықов. Әлемде бейбітшілік орнамай жаһандық экономикада бірізге түспейді. Ал мұнай саясаты құбылып тұрған заманда мұнаймен мақтанатын Қазақстан қандай қадамға баруы тиіс? Мына қазіргі шиеленіс күшейіп кететін болса, мына Парсы шығанағында үлкен шиеленістер болады, негізгі Парсы шығанағы ғой. Содан көбірек мұнай шықпай қалады да, ал енді анау хуситтер, я болмасам жаңағы Ливандағы Хезболла жерорта теңізіне, Қызыл теңізіне бір шектеу қоятын болса, онда Еуропа мемлекеттері біздің мұнай сұраныс көбейтіп, мұнайдың бағасы көбеюі мүмкін. Біздің мұнайға сұраныс көбейіп болып, біздің экономикамызға, яғни мұнайға сәл оң әсер етуі мүмкін. Әрине, біз бейбіт елміз, ұрыс болмасын. Таяу шығыста тартыс басталғалы ақпарат алаңындағы майданда үдей түсті. АПЕК елдерінің арасында алауыздық пайда болды деген жалған ақпараттарда желді есіп жүр. Сәуегейлік танытуға әлі ерте. Бір анығы, Қазақстанның энергетика министрлігі АПЕК елдерінің алдындағы міндеттемелерді мүлтіксіз орындадық деп мәлімдеме жасады. Мұхтар Өміртай, Жібек жолы. Израиль әскерилері Бейрутқа әуе шабуылдарын жасады. Кем дегенде 6 адам қаза тапты. Бұл осы аптадағы Ливан орталығына Израильдің екінші рет оқ жаудыруы. Сондай-ақ Израиль тарапы алдағы күндері Иранның мұнай өндіру нысандарына шабуыл жасайтындарын мәлімдеді. Кек алу үшін тіпті истребитель қолданылуы мүмкін деген пікірлер айтылып жатыр. Хамас көшбасшысы Ханияға қолданылғандай жасырын операциялар жүргізетіндерін де жасырмайды. Кейбір сарапшылар таяу шығыста үлкен соғыс болмайды деп болжайды. Өйткені бұл тараптарға тиімсіз.
Экономическое положение сложное в Иране. Иранда экономикалық жағдай мәз емес. Оның үстіне Иран ядролық шартты қалпына келтіруге ниетті. Бұл келісімді Дональд Трамп үзген болатын. Енді Иранның жаңа президенті Мазуд Пезешкиан бұл мәселеге үлкен көңіл бөліп отыр. Швейцарияда жаңа атом электр станциялар салынуы мүмкін. Қазір елде осы мәселе қызу талқыланып жатыр. Халық арасында сауалнама жүргізіліп, арнай зерттеуде жасалған, оған 20 мың тұрғын қатысыпты. Олардың 23% айыз салуды қолдайтын айтса, ал 43% қарсылық білдірген. Ал әрбірі 5-ші респондент әлі түпкілікті шешім қабылдамағанын көрсеткен. Айта кетсек, қазір Швейцарияда 4 айыз жұмыс істеп тұр. Ал жаңасын салуға заңмен тыйым салынған. Алайда федералды кеңес соңғы жылдары электр энергиясына сұраныс күрт өскенін айтып, нормаға өзгеріс енгізуді талап етіп отыр. Ядролық медицина елімізде кеңінен қолданысқа енген саланың бірі. Әсіресе онкологиялық ауруларды ерте анықтау мен емдеу үшін пайдалы. Алматыдағы ядролық физика институтының ғалымдары радиофармацевтикалық препараттарды шығарып, соның арқасында жыл сайын мыңдаған адамның өмірін сақтап қалады. Ядролық медицинаның аяқ алысы туралы әріптесім Гүлзат Сақ тарқатады. Қазақстанда радиофарм препараттарға сұраныс 90-шылдар туындады. Іле ядролық физика институтына үлкен міндеті жүктелді. Ғалымдар алдымен технеция 99М препаратының өндірісін жолға қойды. Себебі ол адам ағзасын толық диагностикалау үшін жиі қолданылады. Неліктен техниций? Өйткені оның ядролық физикалық қасиеттер ерекше. Техниций негізінен ядролық реакторлар арқылы өндіріледі. Және көптеген радиоизотоптарға қарағанда тезірек таралады. Оның химиялық уыты төмен. Институтта сондай-ақ тағы екі негізгі препарат дайындалады. Ядролық медицинаның арқасында қол жеткізген бұл дәрілер қатерлі дерттің алдын ала анықтауға ықпалы зор. Негізгі үш радиофарм препарат бар. Институт ядролық физика институты шығаратын негізгі үш препарат бар. Ол фтор дезоксиглюкоза, технеций 99, офект зерттеулерінде пайдаланамыз диагностикада. Және үшінші препарат ол радиоактивті йод. Қалқанша безінің рагінде кеңнен пайдаланамыз, емінде пайдаланады. Осы радиоактивті йод қазір Қазақстанда пайдаланатқан негізгі терапевтік радиофарм препараты. Ядролық медицина саласындағы әлемдік үдерістерден Қазақстан ғалымдары кенде қалып жатқан жоқ. Елімізде қатерлі ісікті диагностикалау үшін 12 түрлі аппарат қолданылады. Семейдегі ядролық медицина және онкология орталығында радионуклидтік терапия жасалады. Енді мамандар радиофармацевтикалық препараттардың тераностикалық тобын құруға кіріскен. Қазір біз ядролық физика институтымен бірге жаңа ғылыми проект бастадық. МАГАТЭ-нің қолдауымен жасалып жатқан халықаралық проект. Ол ер кісілерді қуық асты безінің рагын емдеу үшін пайдаланатын лютеция ПСМА деген радиофарм препараттық өндірісін бастайын деп отырмыз. Бірінші кезекте доклиникалық зерттеу жасалады, одан кейін клиникалық зерттеу осы біздің институтта өтеді. Тек өткен жылдың өзінде ядролық медицинаның арқасында ел бойынша 41 мыңнан астам науқастан қатерлі ісік анықталған. Сондықтан мамандар бейбіт атомның тиімді тұстары жеткілікті дейді. Жылына екі рет түсіп жүрмін. Мен арасында Турцияға барып түсіп келдім. Біздің қазақстандықтармен салыстырмалы түргенде айтқанда ешқандай айырмашылық жоқ, екеуі бірдей. Елді 2023-2027 жылдарға арналған онкологиялық аурулармен күрес жөніндегі кешенді бағдарлама қабылданды. Осы орайда алдағы 5 жылдың ішінде Қазақстанда жаңа 5 циклотрон радиофарм препарат өндірісі жолға қойылады. Заманауи аппараттармен емдейтін жаңа 4 орталық бой көтермек. Гүлзат Сақ, Ерік Керімқұлов, Жібек жолы, Алматы. Астанада ақылы автотұрақтар көбеймек. Қазір олардың саны 7 мыңнан асады. Соны 10 мыңға жеткізу көзделген. Ал бұл қала тұрғындарының наразылығын тудырып отыр. Ақылы автотұрақтардан былтыр қала бюджетіне 200 миллион, ал айыппұл түрінде 1 миллиард 300 миллион теңге түскен. Елдегі көлік санының күрт көбеюіне байланысты биыл өндірілетін ақша бұдан да көп болуы мүмкін дейді мамандар. Әріптесім Зұлқарна Ермұратұлы зерттеп көрді. Ақылы жолдар көк сызықпен белгіленеді. Астана қаласы бойынша дәл осындай 7200-ден астам орын бар. Оның барлығы жекенің қолында. Сәйкесінше тұрақтан түскен теңгенің басым бөлігі жекенің қалтасын қампайтады. Ал шаһар бюджетіне небәрі 25% ғана түседі. Бұл туралы қос тарап мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында 2038 жылға дейін келісімге отырған.
Ягни қаладағы ақылы автотұрақтарға жауапты компания ауадан ақша жасап отыр дейді депутат Асхат Аймағамбетов. Тұрақтың тазалық жұмыстарына толығымен әкімдік жауапты. Ал монополистер тек жолақтарын сызып, төлем жүргізетін белгілерге ғана ақша жұмсайды. Сондықтан түскен қаржының негізгі бөлігі шағар бюджетіне тиесілі болу керек дейді. Астана қаласында айтатын болсақ, 70% жеке меншік компания кетеді екен. Біздің ойымызша 80-90% мемлекеттік бюджетке кету керек. Ол бір. Екіншіден, бұл айыппұлдар мәселесі. Бүгін жаңағы 100 теңгені төлемей, әлде көрмей қалсан, оған былай қарағанда 5000-10000 айыппұл төлеу деген, менің ойымша бұл дұрыс емес. Ақылы тұрақтың бағасы сағатына 100 теңге. Егер абайсызда ақысын төлеуді ұмытсаңыз, немесе мына көк сызықты байқамай көлік суытсаңыз, онда 3 айлық есептік көрсеткіш көлеміндегі айыппұл арқалайсыз. Бірден телефоныңызға хабарлама келеді. Ал бұл арнайы камералармен емес, көлік иесінің банк қосымшасы арқылы анықталады. Автотұраққа ақша төлейсіз бе? Иә, әрине төлеймін. Ал айыппұл төлеген кез болды ма? Бір рет иә болған негізі. Қарасам бір рет төлемей кеткен ғой. Каспияға қарасам 5000 теңгеге қапты штраф. Парковка қоятын орын жоқ. Бәрі платный, бәрі қымбат. Раньше было так, что 1 минут қоямыз, 1 минутқа төлейміз. Қазір 1 минутқа қоямыз, 1 сағатқа төлейміз. Жауаптылар ақылы тұрақтар санын 10000-ға дейін жеткізуді көздеп отыр. Яғни тағы 2700-ден астам аумақ көк сызықпен сызылады. Бұл тізімге тұрғын үй маңындағы тұрақтар мен саябақ жанындағы аумақтар да кіреді. Біз әлеуметтік нысандарда, үйлердің ауласында, кондоминиум аумақтарында ақылы автотұрақтарды орнатпаймыз. Біз тек қана қаланың меншігіндегі жерлерде ғана орнатамыз. Және де 2023 жылы 1 қазаннан бастап сол үйде тұратын, яғни тұрғын үйде тұратын тұрғындар үшін тегін тұру қарастырылған. Ал ол үшін көлік жүргізушісі astanapark.kz веб-сайтының резиденттер бөлімі арқылы өтініш қалдыру керек. Былтыр ақылы тұрақ кеңістігі деп аталатын серіктестік көлік жүргізушілерінен 800 миллион теңге пайда өндірген. Оның 200 миллионы қала бюджетіне түссе, айыппұл түрінде түскен 1 миллиард 700 миллион теңге мемлекет қазынасына құйылған. Зұлқарна Ермұратлы, Ілияс Түлкібай, Нұрдаулет Қарабаев, Жібек жолы. Тамаша телехикаясының түсіріліміне 300-ге тарта адам қатысып жатыр. Жібек жолы телеарнасында тағы бір жаңа сериалдың көрерменге жол тартатыны өткен хабарымызда айтқан едік. Бүгін шығармашылық топ дәстүрден аттамай жаңа жобаға сәттілік тілеп шыны табақ сындырды. Он сериядан тұратын телехикая әйгілі Тамаша Әзілсхақ театрының құрылу тарихы мен қалыптасу жолын көрсетеді. Қазір түсірілім тобы Республика сарайының ішіндегі гримерка мен сахна көріністерін түсіріп жатыр. Алдағы аптада Тамашаның ауыл аймаққа шыққан гастрольдік сапарлары түсіріледі. Сериалдың тұсаукесері Жібек жол арнасынан қараша айының соңына жоспарланған. Бұл көркем сериал болғандықтан біз ол жақта ойдан шығарылғанда дүниелер қостық. Және осы Тамашаның көзтірі әртістерінен немесе сол Тамашаның қайтқан жаңағы ағаларымыз бар, сол кісілердің туған туыстарынан, жақындарынан сол кісілерге байланысты оқиғаларды алып, осы сценарийға енгізуге тырыстық. Құрметті көрермені, жаңа уақыт осымен тәмам. Әрі қарай кезек орыс тіліндегі жаңалықтарда. Студияда әріптесім Айгүл Моке. Айгүл ханым, қайырлы кеш. Қайырлы кеш, Айгүл.